көкпар ұлттық ат спорты ойындарының бірі. Ойын арқылы шабандоздың ғана емес, сонымен бірге аттың да мықтылығы сыналады. Көшпенділер бұл ойын кезінде физикалық қабілеттерін жетілдіруге аса мән берген. Сондықтан да ойын ел арасында кеңінен танылған. Дода тартыста құрамы бірде екі топ сынға түседі. Алаңның әр бұрышына қызыл жалаушалар ілініп, ал оның екі жағына диаметрі 10 метрлік шеңбер сызылады. Алаң ортасында диаметрі 6 метрлік шеңберлердің дәл ортасына көкпар қойылады. Көкпарға тартылатын ешкінің салмағы кем дегенде 40 келі болуы керек. Жарыс алаңдағы төрешінің хабары бойынша басталады. Көкпар тарту қатысушылардың санына байланысты 8-15 минут аралығында өтеді. Көкпаршылардың мақсаты – орталық шеңберде жатқан көкпарды өз командасының отауына жеткізу. Көкпар отауға жеткізілгеннен кейін ойын алаң ортасынан қайта басталады. Белгіленген уақыт ішінде қай команда көкпарды өз отауына көп жеткізсе, сол жеңіске жетеді.